Нұрайдин KZ және мистер Мың болсын. Достар, бүгін мен жаңа видеоны бастадық. Жерге жақындап қалдық, достар. Егер видео ұнап жатса, канал ұнап жатса, лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Және де қызық-қызық комментариялар жазыңыздар. Бұл міндетті түрде бізді қозғалады. Достарға ойын басталды, жерге түстік. Так, оқтар жинап алдық. Бірінші киіп алдық, достар. Аптечка алайық. О, бір адам келді, қонақтар келді, достар. У, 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 у. О, достар, апасы, у. По-любому ойлайды ғой. Дұрыс па, болсын? Иә, достар. Кулак қой, кулак. Да, аптечка қолданып алайық. Бізде де біраз жан кетті. Достар, сыртта қырылыс болып жатыр. Бізде патихара. Аналар қиналып өтті, біз осылай ойнап отырмыз ше. Достар, каналға тіркеліңіздер. Иә, иә. Сіздермен қызықты видео шығаратын боламыз. Обязательно шығарып, достар, егер канал ұнап жатса. Так, қазір. Ішке қарай кіріп жатырмыз, достар. Іште не тіршілік бар екен? Ары бері ақан сері. О, достар, тағы да бір адам. Мә, мә, мә. Мә, мә, достар, тағы да бір екінші адам өлтірдік біз. Так, бұл домның ештеңе жоқ екен бұл. Үйде аптечка қолдана алайық. Қолданма. Мхм. Қолданба. Осыны айтып жек көреміз. Так, қолдан, достар, тағы да бір адам кетті. Мә, өлтірдік, достар. База жоқ. Достар, каналға тіркел. Обязательно, ғой, достар. Е, Лайк қой. бұл міндетті түрде каналға тіркелу, лайк басу. Иә. Ұмытпаймыз, достар, келіп тұрған соң. Егер де егер де 1000 лайк жиналатын болса, бізде приз ойнатылады 100 кристалл. Иә, достар. Егер де 2000 жиналатын болса, 1000 кристалл ойнатамын, достар. Достар, менде осы каналда приз ойнататын болдым. Егер де менде 1000 кристалл, ай, 1000 лайк жиналса, біз 100 кристалл ойнатамыз. Ал егер де сіздер 2000 лайк жинайтын болсақ, конечно, 300 кристалл ойнатамын. Так, достар, сіздер түсінбей жатқан шығарсыздар, қалай екі адам ойнап жатыр деп. Достар, бұл менің партнерім. Біз келісіп жұмыс істейміз. Жаңа партнердің қазақша серіктесім бұл менің. Напарнигім да. Так, достар, біз әртүрлі видео саламыз. Жалғыз Free Fire емес, түрлі-түрлі ойын түсіретін боламыз. Әзірше бізде Free Fire бола тұрсын. Жақын арада PUBG Mobile түсіреміз, достар. Бұл міндетті түрде, достар, біздің уәде. Егер де көп лайк болса, түсіреміз. Комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Достар, мен жаңа айтқан қозғап өткенім, кім комментарий күшті жазады, маған кім ұнайды, соған 100 алмас приз. Астына неңізді, айдиіңізді жазып кетіңіз Free Fire'да. Біз кіріп донат етіп береміз. Окей? Да. Ол тек қана комментарий емес, достар, каналға тіркеліп кетіп лайк бассаңыздар. О, тағы да бір адам. Мә, мә, мә. О, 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 о. Легче. Не, Достар. Спасты алып үлгермей қалдым. Спас керек еді негізі. Төртінші адам өлтірдік. Біз жаңа қазірше бізде енді әзірше тып-тыныш, достар. Қызық әлі алды. Иә. Видеоны до конца көріңіздер. Иә, жас және о, тағы да бір адам. Достар, қазір келеді. На, давай, достар, давай, давай. Достар, қазір. Йо, достар. Қызық болды. Не істеп жүр мына Тоңғаев? Достар, өлтірдік біз. Потеря болып қалған шығар ананың өзі де. Достар, не деген стена бар мына жақта. Құдай-ай. Құдай-ай, не деген стена, дробаша қояйық. Ой, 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 не болып кетті мына жақта. О, достар. Кәдімгідей мына жерде тіршілік қой, достар. Жетеді, достар. Е. Достар, қазір бәрін ұйықтап алайық. Окей, кеттік. Достар, біреу атты ма? Ешкім жоқ, е? Ешкім жоқ, қорықпа. Прицел қандай өзі? О. Нормально, е? Ночной, ночной ғой. Ночной дейді, достар. Значит, қараңғыда да көрсете береді деген сөз. Машина мінбей ақ қояйық, иә. Е, тыныш кете берейік, тихо. Стена ең обязательно, стена құрайық бізде. Так, достар, бізді прессовать етіп жатыр деп ойлайтын шығарсыз. Жоқ, біз адам таппай жатырмық біз өзіміз. Так, зона басталды, достар. Жабылып келеді зона. Достар, егер де топ 10-ға кіреміз, қорықпаңыздар, топ 10-ға кірем. Уәде, уәде. Уәде. Көреміз ғой енді. Топ 1-ге кіріп. Так, достар, оқ тиіп жатыр, бізге біреу атып жатыр жақын арада. Ой, оқ емес, ана қадан қатты түскен. А, достар, шатасып кеттім, кешіріңіздер. Так, сен бронежилет жинап алдың ғой әлі? Бронежилеттен мышка. Ана авиапасетін барып, жай барып ашып көріп. Әйтпесе ана жақта адам болуы. Иә, достар, бәрі осыған жүгіреді қазір. Мен жақтан бақылап тұрамын да. Жүгіріп. Алып үлгереміз ғой. Білмеймін. Ананы өлтірсек болды ма, аған адамды? А, иә, дұрыс айтады. Достар, менде автоматқа скин жоқ деп ойламаңыздар. Не, не файлға загруз етілмеген ғой бұл. Ана. О, достар, бір адам келді, көрдік. Машинамен. Дәл айтқанымыздай болды, достар. О. Атылып кетті, достар, бізге үйілетін болды. А, мынау жер. На, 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 достар. Қызық енді басталып жатыр. 17 адам қалыпты. На. На, өлтірді, достар. Достар, ана біреумен атысты. Значит, әлі бір адам бар ол жақта. Тексеріп алуымыз керек. Бізде тыныш жүру керек, достар. Әне. Ол бір біз адам келе жатыр уже, достар. Ана тастың артына тығылып тұр. Алдымызда тастың артына. Онымен атысатын боламыз. Қызық жалғасуда, достар. Обязательно атысамыз онымен. Да, істен алып алдық. Стена қойып барамын мен, достар. Стенамен бармасақ. Бұлайша жақсы план секілді, иә, достар, ә? Стена қойып барайық. Әне, О, көрдіңдер. Достар, айтқаны шын айдай келді, достар. Стена құртпай ақ қояйық ары қарай. Граната лақтырсақ шығады. На, достар. Қойып қойған. На, достар, кетті, қашты. Тастың артына тығылып қалды, достар. Қызық болып жатыр, иә? Иә, қызық болып жатыр, оған шыққанын күтейік. Алма піс, аузыма түсті. Шыққан күтеміз, достар. Да, ары жауыстырып, достар. Потеря болып жатыр. Қорқыныш сезім бар секілді о, да? Иә, қорқыныш бар. Е, мен партнерімді қобалжып тұр сәл. Стена қойылмай қалды, достар. Достар, қызып кетті, қызып кетті, на. Ой, ё. Оқ тиіп қалды сәл. На, өлтірдік. Достар, өлтірдік. Достар, емденіп алайық. Ең бастысы, емденіп алайық. Аптечка керек болып тұр бізге, Аптечка достар. керек болып тұр. Өлә, достар, бір адам келе жатыр. Қонағымыз келе жатыр, достар. Патихара, емделіп аласың ба? Емденіп алайық, тиға. Ол жүре берсін. Неме? Өлә, достар. Мына біреу өлтіріп қалды, өлтіріп тастады біреу, достар, оны. Скармен өлтірді. Жеткен жерінен басын снаряд. Снайпермен беріп жіберді, достар. Снайпер кетті ғой, достар. Опа, достар, бір снайпер бар мына жақта. Конкретно біреу скармен атылады ғой. Тығылып отыр. Абайлау керек, достар, бізде. Абайлау керек. Скар ұстап алыпты. О, А, міне. достар, кетті. На, на, абайла, абайла, абайла. Вот, стена қойып үлгердік. Қазір келетін шығар, күтейік. Келе жатыр, достар, келе жатыр. Оны, давай, давай. Ой, достар! Ё-моё, достар. Достар, топ 10-ға кірдік, лайк басыңыздар. Көтерілдік па, көрейік. Бізде осымен видео аяқталды. Сіздермен бірге мен, Нұрайдин KZ, және мистер болсын партнерім және де қонақ Алмас. Видео топ 10, топ 10-ға кірдік, достар. Көрдіңіздер. Бір бір. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.